Армысыздар, бүгінгі таңда Қазақстанда мүлік салығын төлемеген жеке тұлғалардың көбі Алматы облысында шоғырланған. Саны 179 мың адамнан асады. Антирейтингті Қарағанды жалғастырады. Облыстағы 139 мыңнан артық азамат салық төлемеген. Тізімде Шығыс Қазақстан және Түркістан облыстары бар. Мүлік салығын төлемегендер саны көп өңірлердің тізімінде Шымкент бар. Оңтүстіктегі 120 мыңнан астам адам жер және мүлік салығы бойынша қарызын жаппаған. Егер бұл азаматтар 1-ші қазанға дейін салықты төлемесе, келесі күннен бастап борышкерлерге хабарлама келеді. Бір айлық есептік көрсеткіштен астам берешек үшін хабарлама табыс етілген соң, 30 жұмыс күннен кейін оны мәжбүрлеп өндіріп алу туралы салық бұйрығы жіберіледі. Бұл салық бұйрығы 5 жұмыс күннен кейін жеке сот орындаушыларына беріледі. Сонымен қатар, салық берешегі болған кезде банктер жеке тұлғаларға банк шоттарын ашудан бас тартуға міндетті. Бірақ бұған жәрдемақылар, әлеуметтік төлемдер, зейнетақылар, алименттер алуға арналған банк шоттары, сондай-ақ білім беру жинақтау салымы шоттары жатпайды.